Қарағанды облысының Бұқар Жырау ауданына қарасты Ғабиден Мұстафин кентінде өңір бойынша ең үлкен спорт кешенінің құрылысы басталды. Бұл ауыл тұрғындары үшін көптен күткен қуанышты жаңалық, себебі елді мекен жастары ескі мектептің талапқа сай емес тар залында жаттығып жүр. Жалпы биыл өңірде 100 спорт кешені салынады, соның басым дені ауылдық жерлерде. 4,5 мыңнан астам тұрғыны бар кентте ескі мектептегі жалғыз спорт залынан өзге жаттығатын жер жоқ. Күндіз мұнда сабақ өтеді, ал кешкілік жергілікті жастар дене шынықтырады. Ауылда басқа спорт залдар мектептен басқа мен үшін жоқ. Кешкі уақыттарда әртүрлі ұйымдастырылады кездерде келіп қатысамыз. Енді тұрақты түрде спортпен айналысу спорт зал керек. Бір ауылда бір спорт зал болу керек. Жастар енді кешкілікті уақытта қайда шықпайды, осында келеді. Енді спорт зал кішірек те, енді стандартқа сай емес қой. Патологтар бар, аласа үлкен фокс алынып отыр бізде ауылымызда. Үлкен фокс алған деген жастардың бәрі сол жерге дайындалады. Кентте өткен жылы спорт кешенінің құрылысы басталды. Оған қазынадан 1 миллиард 280 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. Жалпы ауданы 3000 шаршы метр нысанда 320 адамдық көрермен орны бар. Әмбебап ойын залы, бокс, күрес секциялары болады. Бұған қоса кешенің айналасында жазғы спорт алаңдары қоса салынады. Қазір іргетасы құйылып, негізгі бетон құрылым орнатылған. Жеке модульді қазандығы, суы мен тоғы дайын тұр. Ең үлкен кешен облыс бойынша бұл Мұстафин кентіндегі бұл объект. 260 миллион игердік, биылғы 509 миллион ақша тұр. 500 миллион игеру керек. Бітіретін несі 2024 жылы. Бүгінгі күні Қарағанды облысында барлығы 2878 спорт нысаны болса, соның 980-і ауылдық жерлерде орналасқан. Осылайша ел бойынша алғашқы үштікке еніп отыр. Биылда өңірде 100 спорт нысаны салынады. Көпшілігі ауылдық жерлерде. Дене шынықтыру, сауықтыру кешендері көбейгендіктен енді бассейндерге басымдық берілмек. Жыл сайын бұл мақсатқа бюджеттен шамамен 5-6 миллиард теңге қаражат бөлінеді. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.